Kadırmendi ardagerlermen, әріптестер, құрметті қонақтар. Баршаңызды республика күнімен шын жүректен құттықтаймын. Біздің еліміз егемендік алғаннан бастап өзінің даму жолын таңдады. Әлемдегі тұрақты және беделді мемлекетке айналды. Тәуелсіздік алған жылдары ішкі істер органдарының қызметкерлерінің болған бүгінгі ардақты ардагерлеріміз құқықтық тәртіпті қамтамасыз етуді өздеріне жүктелген күрделі қызмет міндеттерді зор абыроймен орындап, ел ішінде тыныштығын қамтамасыз етуге жолында адал қызмет атқарды. Баршаңызды республика күнімен тағы да құттықтай отырып, бәріңізге зор денсаулық, ұзақ өмір, қызметтеріңізге тек қана жоғарыдан жетістіктер тілеймін.